Бұл елде 300-ден астам үй су астында қалды. Көктем келіп, қар ерігенде өңірлерде мұндай оқиға тағы да қайталануы мүмкін. Себебі селдің алдын алу жоспарында жүйе жоқ. Бүгін үкімет отырысында су тасқынына дайындық мәселесі қаралды. Сол жерден әріптесім Бекзат Аманов тікелей байланысқа шығуға дайын. Бекзат, қайырлы күн. Жоспарды жүйелі орындауға не кедергі? Қайырлы күн, қуаныш. Жалпы су тасқыны жыл сайын қайталанатын өзекті мәселе ғой. Бұдан әсіресе өзен маңында тұратын ауылдағы ағайындар көбірек зардап шегет. Міне, мұның алдын алу үшін жоспарланған 218 іс-шараның бүгінде 88-і ғана орындалған. Бұған 14 миллиард теңге жұмсалды, қалған 130 іс-шараның 58-і бойынша жұмыс жалғасуда. Енді айта кететіні, 72 іс-шара бар. Осы жол картасының аясында осы 72 іс-шара биыл орындалмай қалуы мүмкін. Яғни биылда су тасқыны сол жергілікті тұрғындарға өз зардабын тигізу мүмкін дейді. Ал бұл жұмыстарды орындамауға не кедергі десеңіз, бұл жұмыстарды орындамауға сапасыз жоспар және бюджетке өтінім беруді кешіктіру, яғни жоба сметалық құжатты уақытылы дайындамау себеп. Осының әсерінен қаржы жетіспеушілігі туындайды. Бұл тозған инфрақұрылымдарды жаңартуға да өзінің қиындығын түсіреді. Мысалы айта кетсем, мысалы Шымкент қаласында Бозарық каналын күрделі жөндеу жоспарланған, алайда бүгінгі күнге дейін техникалық тексеруден басқа ешқандай жұмыс жүргізілмеді. Сондай-ақ Қызылорда облысында керісінше 3-ші жыл қатарынан Сырдария өзенінің арнасын тазартуға бөлінген бюджет қаражаты игерілмей отыр. Бұл қаражат биыл тағы да игерілмей қалуы мүмкін. Бұл енді бұндай сүреңсіз жұмыстың қаупі қандай болуы керек десеңіздер, айта кетейік. Биыл Батыс Қазақстанда 210, Ақтөбеде 89, Қостанайда 44 үй су астында қалды. Оның арасында қираған үйлер де болды. Ол қираған үйлерді қайта қалпына келтіру үшін 1,3 миллиард теңге бөлінді. Бұл үлкен қаражат. Бұл шығынның алдын алуға болар еді. Бірақ қауіп өз деңгейінде ескерілмеді. Биылда бірнеше өңірді су басу қаупі бар. Себебі, мысалы, Ақтөбеде су тасқынынан зардап шеккен екі елді мекеннің тек біреуінде ғана қайта қалпына келтіру жұмыстары аяқталған. Одан бөлек Қостанайда 6 іс-шараның тек 3-үнде ғана жұмыс басталды. Одан бөлек Түркістан, Жамбыл, Алматы сынды өңірлер бар. Бұл өңірлерде су басу фактілері жыл сайын қарапайым арық жүйелерінің дайын болмауына байланысты тіркеледі екен. Иә, көріп отқандарыңыздай мәселе бар. Оны шешуде өз деңгейінде жүріп жатқан жоқ. Сол үшін үкімет басшысы Әлихан Смайылов бірқатар тапсырма берді. Оның ішінде биыл күн ерте жылып әкімдіктер дайын болмай қалған айтылды. Төтенше жағдай министрі мұндай жағдай келесі жылы тағы да қайталануы мүмкін деді. Сондықтан барлық қауіп ескерілуі тиіс. Сол үшін премьер-министр дайындық шараларын қыс түскенге дейін аяқтауды тапсырды. Сондай-ақ құзырлы органдарға тиісті тапсырма берілді. Осы бойынша ары қарай жұмыс жалғасатын болады. Қуаныш, сөз менде осымен аяқталды. Сөз кезегі өзіңізде. Бекзат, ақпаратыңызға рахмет. Айта кетейік, тікелей байланыста әріптесім Бекзат Аманов болды.